Синоптиктердің болжауынша, еліміздің солтүстік аймағында күн суытып, жаңбыр жауады. Атап айтсақ, Ақмола облысында... Тоқта! Не болды? Картадағы толар қате. Несі қате? Күнде осы картамен түсіріп жүрміз ғой? Бұдан былай облыс орталықтарының атауларын латын қарптерімен жазымыз қажет. Бүгін Астанада күн болды, түнде жаңбыр жауады деп белгіленуде. Самат, осы латын графикасына көшу идеясы қашан басталғанын білесің бе? Әрине білем. 2017 жылдың көктемінде елбасының мақаласында айтылды ғой. Жоқ, Самат. Бұл мәселе еліміз егемендік алған тұста да талқыланған. Бірақ Нұрсұлтан Назарбаев 2012 жылы журналистерге сұхбат берген кезінде алғаш рет ресми мәлімдеген. Дүниежүзі елдерінің 80% латын қарпын қолданады. Ойлап қараңыз, бүкіл солтүстік Америка, оңтүстік Америка. Жерорта теңізі мен Ақ теңіздің төңірегінде тұратын халықтар, Африка, Тынық мұхиты аймағындағы мемлекеттердің барлығының әліпбилері латын графикасына негізделген. Бұл туралы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев: «Латын алфавиті біздің жыл санауымыздан 800 жыл бұрыннан келе жатыр. Яғни 3000 жылға жуық уақыттан бері бар. Бұл ой еліміз тәуелсіз алғаннан кейін мені жиі мазалады. Қазіргі заманның, техниканың, білімнің, ғылымның тілі латын графикасынан бастау алып, өмірде қолданылып жатыр. Онымен қоса, біздің жастарымыз қазір жаппай ағылшын тілін оқиды. Орта буынның барлығы да ағылшын тілін меңгеруге тырысуда. Сондықтан көшуге дайындығымыз бар. Мүмкін 2025 жылға дейін созбайтын болармыз. Қазақ тіліне тән кейбір дыбыстар да кезінде латынша таңбаланған. Сондықтан қазақ тіліндегі барлық әріптер латын әліпбиіне бейімделген деп санау керек». Самат, сен латын қарпінде еркін оқып жаза аласың ба? Әрине. Мен смартфонмен хат жазған кезде латын әріптерін қолданам. Өзіңше? Мен сол 2025-ке дейін үйренетін шығар. Бүгін бітетін істі ертеңге қалдырма. 2025-ті күтіп жүре бермей, біз әр қайсымыз латын қарпінде жазуды, оқуды үйреніп алуымыз қажет. Сонда еліміз тұтастай латын қарпіне көшеді. Дұрыс айтасың. Біз бүгіннен бастап латын әліпбиін қолданамыз.